Армысыздар, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы тәулікте елдегі және облыстағы жағдайдан мәлімет алу мақсатында студиямызға облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бауыржан Ербозымұлын шақырып отырмыз. Бауыржан мырза, қош келдіңіз. Сұхбатымызды бастамастан бұрын шағын ақпараттық әзірленген бейнематериал тамашалап алайық. Соңғы мәлімет бойынша дүние жүзінде 218743 адам коронавирус жұқтырған. Індет 8925 адамның өмірін жалмап үлгерді. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 168 елде тіркелді. Әсіресе Италия, Иран, Испания мен Францияда өршіп тұр. Ал елімізде қоздырғыш 37 адамнан табылды. 2 сағат бұрын Денсаулық сақтау министрлігі Алматы қаласының тағы бір тұрғыны жұқтырғанын мәлімдеді. Әзірге науқас туралы толық ақпарат жоқ. Бүгін Қазақстанның екі қаласы карантинге жабылды. Алматыға апаратын 10 күре жолға 27 тұстан тосқауыл бекет қойылды. Шаһарға кіруге арнайы рұқсат қағазы бар азаматтарды құзырлы орган қатаң бақылауға алды. Қос қала наурыздың 22-сінен бастап толық жабылатынын айта кетейік. Жолаушы пойыздар мен ішкі рейстер тоқтатылады. Ал карантин талаптарын сақтамағандар заң аясында жауапкершілікке тартылады. Бауыржан мырза, қазіргі облыстағы ахуалды жай күйін айтып кетсеңіз. Енді бүгінгі күнде біздің облысымызда былай енді бүткіл дайындық шаралары біз енді өткенде де мен айтып кеткем, осы 2,5 айдың үстінде біз дайындықты жүргіздік. Өйткені мына Қытай қаласында басталған нені естігеннен күннен бастап біз мына облысты мына Қытай Халық Республикасына шекаралас болып тұрғаннан кейін бізде 6 кедендік пост бар. Кіріп шығып жатқан адамның санында көп екен бізге мәліметті өздеріңіз де білесіздер. Соны ескере отырып бірден алдын ала дайындық шараларды жасадық. Бүгінгі күнде бізде жаңағы соңғы ақпарат бойынша бірінші А категориясы дейді, жаңағы ол жаңағы мына Италиядан, Испаниядан, Франциядан келген азаматтарды бірінші А категориясына жатқызамыз. Ол жерден келген 21 адам бізде жаңағы қадағалауда тұр. Сонымен қатар бірінші Б категорияға жататын 10 адам жаңағы ол Қытай Халық Республикасынан келді, Южный Кореядан келді, сосын Шенгенский зона дейді, мына Еуропа елінен келген азаматтар ол тоже бақылауда. Сонымен екінші категорияда ол ана Америка Құрама Штаты жаңағы Эмират елінен келген, Катар, Индия, Таиланд, Әзірбайжан, Великобританиядан келген адамдардан 7 адам бізде находится жаңа күнделікті бақылауда. Оларға біз телефон шалып, күнделікті оныңлардың денсаулықтарының жаңағы бақылауда ұстап отырмыз. Оның бәрі не үшін керек? Егер оларда жаңағыдай шағым бола бастаған жағдайда температурасы көтеріліп немесе жаңағы кашель, жөтел пайда болып сондай болса, онда міндетті түрде алгоритм бойынша біз оларды жатқызуға тиістіміз. Бауыржан мырза, мынаны нақтылай кетейікші, дәл қазір облысымызда коронавирустық індет жұқтырған. Иә, оны айтып кетіп міндетті түрде айтқым келіп отыр. Бүгінгі күнде осы сағатта бізде Алматы облысында коронавирус аурумен ауырған адам тіркелген жоқ оны. Бірақ бізде ол ауырған адамдармен немесе сол елдерден келген адамдарды біз жаңа қатаң бақылауды алып отырмыз. Жақсы. Бауыржан мырза, дәл қазір өзекті болып отырғаны, осы облысымызға өзекті болып отырған бір мәселе, кешегі Алматы қаласының карантинге жабылғаны, және жабылу уақытына дейінгі сол Алматыда жүрген барлық тұрғындардың облысқа тарауы. Егер карантин десе, бұл қала жабылуы тиіс емес пе еді? Ал енді жан жаққа тарап кеткендер бұлар індет таратушылар деп, мәселен, қауіпте отырған. Қандай шаралар сіздер қазір қабылдап жатырсыздар? Енді бүгін күнде өздеріңізге айтып кету керек, біздің Алматы облысы бойынша біз жаңағы 979 инфекциялық койка дайындап қойдық. 1600 үстінде жаңағы провизор койка дейді. Олар жаңағы провизорный койка деген жаңағы сау адамдар, бірақ жаңағылармен контактта болған адамдарды айтады. Жаңа бізде мәліметтер бар, ол жаңағы ауырған адамдармен бірге қандай қатынас сөйлесті ма, немесе жаңағы бір күн бойы
бір жерден бірге ұшып келді ма, солардың бәрлігін данылар бәрі текселді, оларды іздеу салып, оларды жаңағы изоляцияға жатқызып жатырмыз. Оларды жаңағы 14 күндік жаңағы тексеруден міндетті түрде өткіземіз, анализдерін алып. Анализдердің бәрлігі жаңағы бүткіл анализдер алынады, сонымен қатар вирусологиялық анализдер алынғаннан кейін, оның бүгінгі күнде тексеріп жатқан адамдардың бәрінің анализдері вирусология жаңағы теріс нәтиже беріп тұр, жоқ, анықталған жоқ. Сондықтан жаңа айтқан сөзімді, Алматы облысында бұндай аурудың әлі ауырған адам жоқ Алматы облысы бойынша. Алматы қаласы бойынша жаңағы ауырғандар бар, сондықтан мына карантин уақыт жаңағы кіргізгені өте дұрыс болды. Өйткені енді бұл жерде негізгі шара адамдардың арасындағы қарым қатынас жаңағы күнделікті, соны азайту керек. Сонда ғана біз бұл ауруды деді жеңе аламыз. Ал жан жаққа тарап кеткендерді қайтеміз? Жан жаққа тарап кеткендердің барлығын жаңа іздеу салынып жатыр. Олар бізбен бірге жаңағы миграционная полиция бар, жаңағы біздің полицейский ДВД мәліметтерді біз береміз. Олар не бойынша табылады, олар немесе емханаға хабарласа, немесе басқа да жаңағы осыған дейін болды ғой, самолет немесе пойыз арқылы тіркеу не болса, біз бірден оны тауып ол адамдарды изоляцияға жатқызып жатырмыз. Сонымен қатар республика бойынша жаңағы кейбірлері келгенмен басқа облысқа кетіп қалғандарды оларды общение базаға беріліп іздеу салынып жатыр. Бірден тапқан тапқандай ол адамдар жаңағы больницаға карантинге жатқызылады. Сонымен қатар адамдардың жаңағы мына түсіндіру не қазір күнделікті беріліп жатқаннан кейін адамдардың өздері де жаңағы шетелден келгенін біледі. Егер кішкене дене қызуы болса, немесе жаңағыдай жөтел пайда болса, өздері бірден хабарласып жатыр. Өйткені енді басында білмегенмен қазір енді күнделікті ақпарат беріліп жатыр. Енді әркім сақтанған өздеріне жөн сақтансаң сақтанасын, сондықтан өздері де хабарласып, өздері де келіп жатқандар да бар хабарласып. Қадірлі ағайын, біз тікелей эфирде қызмет етіп тұрмыз, сондықтан қандай да бір көкейіңізде жүрген сауалыңыз болса, облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысы Бауыржан Ербозымұлы бүгін студия қонағы, хабарласыңыздар, қоңырау күтеміз. Ал біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Бауыржан мырза, құдай бетін ары қылсын дейік, індет келе қалған жағдайда біздің ақ халатты абзал жандарымыздың, дәрігерлеріміздің дайындығы қалай? Олардың жаңағы арнайы киіммен толық қамтамасыз етілді ме? Ол киімнің қорғанышы қаншалықты жаңағы осы індетті жұқтыруға қарсы? Барлық жан жақтан сақадай сай тұрмыз ба? Енді бүгінгі Алматы облысы бойынша жаңа айта кетті жағдай, айтып кетті, инфекциялық койқымыздың өзі 979, 1686 провизорлық койқы дайын тұр бүгінгі күнде. Сонымен қатар 1161 жаңа карантиндік обсервациялық дейді койқыларымыз. Бұл енді ауырып қалған жағдайда адамдарды қай жерге орналастырамыз дегенге керек мәлімет. Екіншіден жаңағы бүткіл дәрі-дәрмектік обеспечение лекарственное, оның бәрі бізде 100% толық барлық мекемелерімізде. Мына күнделікті айтылып жатқан маска дейміз ғой, маскамыздың барлығы бүткіл медициналық мекемелерде бізде толығынан қамтамасыз етілген. Сонымен қатар жаңағы біз жаңағы бірге жұмыс істейтін полицейскілерде оларда да қазір бүгінгі күнде оларда бірінші жаңағы вызовқа баратындарда оларда да бар уже айтылды. Енді жаңағы не деп айтамыз, адамдарға жаңағы сигнал түседі ғой, біз жаңа адресімен біздің жаңағы бригадаларымыз барады. Со бүткіл қауіпсіздік шараның бәрін, средства индивидуальной защиты, бәрі все, соның бәрін киіп жаңағы жерлерге барады. Бүгін күндіз тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Көбісіне Алматыдан келген борттар самолетпен ұшып келгенде бізге мәлімет 2-3 сағаттан кейін түссе, уже біз адресін біліп түнгі сағат 2-3-4-5 деп қарамай сол жерде үйлерінің қасына барып олармен кездесіп түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, содан кейін ол адамдар түсінгеннен кейін қолхат алынып ол жаңағы больницаға жатқызып жатырмыз. Адамдардың арасында ол жағына түсінушілік жақсы түсініп жатыр. Карантиндік режимде қызмет етіп жатқан дәрігерлерге қандай жағдай жасалып жатыр? Енді карантиндік режимдегі дәрігерлерге бүгін жаңа Алматыда жауып жатырмыз ғой. Біздің сияқты мекемелерімізде адамдарға медициналық қызметті тоқтатпас үшін біз енді екі ортада ары бері жүре алмайды. Енді сол больницаның ішінен басқа отдельный корпуста сол жерде
қонып, бір айлық карантин ішінде сол жерден тамақтанатын сондай жағдай жасап жатырмыз. Өйткені енді карантинге ары-бері кіріп шығу мүмкін болмайды. Тек қана спец машиналарға рұқсат беріледі, жаңағыдай өте ауыр халдегі скорый машинасымен кіруге. Сонда ақалған өткір дәрігерлер, медперсонал дейміз, олардың барлығы, жоба мына біздің мекемелер дұрыс жұмыс істеу үшін, тоқтатпас халыққа қызмет кесін тоқтатпас. Алматы облысының халқына сол үшін, олар сол больницада күн үстіне қонып жұмыс істейтін болады. Рахмет, Бауыржан мырза, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Мен мына өзі 63 жаста пенсиядағы адам. Ал енді менің мына немерелерім бар, жұмыста ауылдарым бар. Мынау маска деген масқара болды, тіпті бір ай болды ғой. Таппай жүрмін. Мен өзі мына Алматының Шаңырақ ауданында тұрамын. Шаңырақ 2-де. Бізде 3 жерде аптека бар. Ал сол аптекалардың біреуінде бар ғой, біреуінде жоқ маска деген. Бұл деген масқара ғой. Мен тіпті бір үлкен адам мына балаларым үшін алаңдап отырмын. Жұмысқа барады. Соны кішкене нетсеңіздер мынау маска жағын. Жақсы көрермен, сауалыңызға рахмет. Енді Алматы қаласынан Есед аға жауап беріп кетейік. Енді бұл жерде былай ғой, негізінен қазір сабақта оқитын балалардың бәрін онлайн режим деп үйге жіберді. Ол жаңа қауіпсіздік шарасы, көпшілік жерге бармау үшін жаңағыдай контакт болмайды. Контакт болмаса бұл ауру жұқпайды. Сондықтан сырттан келген жағдайда қолды міндетті түрде жақсылап жуып, тазалық нелерін сақтау керек. Екіншіден адамдармен сөйлескен кезде арақашықтық 1,5-2 метрге дейін болса, ол жаңа аурудың таралуы өте төмендейді. Ол екінші, маскаға келсек, қазір бүгін күнде жеке аптекаларға сол қамтамасыз ету жолдары мемлекет қарастырып жатыр. Біздің жаңағы облыс тарапынан да жаңағы маска жасайтын заводтармен келісім сөздердің барлығы жүріп жатыр. Сол жақын арада ол шешілуге тиісті. Бірақ енді тапшылығы бар екенін білеміз, бір аптекада бар болса екіншіде жоқ. Оның орнына қазір бұрынғыдағыдай жаңағы многослойный марлевый маскалар өздерін жасатып жатырмыз. Әр адам өзінің несінде мүмкіндік болатын болса, қазір бүгін күнде жасап алуына да болады. Жеке шаруашылықтарда жасап оны сатып жатыр. Оның өзде қауіпсіздікке біраз көмегін тигізеді. Сондықтан енді ең негізінен айтылатын шара, егер үйде болсаңыздар, қонақтықты азайтып, ары-бері қатынасты кішкене сабырлық сақтап күтсек, бұл аурудың бірден тоқтатуға мүмкіндік келеді. Енді бұл енді өздеріңіз біліп отырсыздар, неғұрлым адамдардың арасында қарым-қатынас жиі болып, ары-бері той думанның бәрін тоқтатқан сол себептен, егер сол азайса, жұғуды бұның несі болмайды. Мәселен, жаңағы медициналық бетперде жаңағы маска, антисептикалық жаңағы құралдардың барлығы, аз қамтылған отбасы, мүгедек жандар, жалғызбасты жаңағы сондай әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға қандай да бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Енді біз енді медицина мекемелері жағын айтайын, егер біздің поликлиникаға енді приемға келеді ғой, біз енді мекемелерімізге ескертіп айттық, жаңағы инвалидтер немесе кішкентай балдарды алып келген жағдайда жаңағы өзіміздің мекемедегі бар масканы бірден жоқпасын сол адамға бірден кигізіледі. Соған ескертіп, бүткіл басшыларына осы өткенде де айтылады, кешеде айттық, өйткені адамдарда жоқ. Сол оның бірінші шара қолымыздан бүгінгі пайдаланып жатқан. Ал енді сонымен қатар жаңа айтқандай жеке аптекаларда жақын арада ол пайда болуға тиісті. Кешегі алдын күнгі өткен аптада болмаған аптекаларда қазір бүгінгі күнде кейбірлерінде маскалар болып, олар сатып жатыр. Бағалар әр жерде әртүрлі, олар жеке аптекалар. Медициналық мекемелерде бізде маска жеткілікті. Бауыржан мырза, түсінгеніміз, ондай жеңілдіктер әзірше жасалып жатқан жоқ. Енді жеңілдік дегенге ол не еді? Біз енді біздің негізгі жұмысымыз адамдарға қызмет жасап, сосын қауіпсіздік шарасын көрсетіп жатырмыз. Енді тегінен басқа ары қарай қандай жеңілдік болуы мүмкін? Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық, сосын жалғастырайық. Алло, сәлеметсіз бе көрермен? Сәлеметсіз бе. Мен мына Талдықораның жанындағы поселок Қараболат деген жердемін. Бізде міне бір 15-20 күн болды, маска деген вообще еш бір аптекада жоқ.
Талдықорғанға бар, дедік Талдықорғанда да бір аптекада маска жоқ. Енді бұл ең бірінші сол ғой, енді бізге қазір кереге. Соны қалай көмекте саласыздар? Рахмет, көрермен, сау болыңыз, түсінікті. Енді Бауыржан Мырза, халықтың бұлай бізге хабарласып жатқаны, бұл масканы киме жаңағындай адамдар көп шоғырланған ортаға бармасаң, үйде отырсаң, қажеті қанша деп айтуы да мүмкін біреулер. Дегенмен ол ар жақтағы көңілдің тыныштығы үшін ғой, сол жаңағы бетпердені киіп дүкенге барып келсе де мысалы үшін ол көңілі тыныш. Бұл бетперденің, масканың мәселесі шешім таба ма? Енді бұл жаңағы маска дейміз, бетперде деп отырсыз. Бұның шешу жолы қазір бүгінгі күнде келіссөздер жүргізіліп жатыр. Осы бағдарлама келген алдында жаңағы бізде мекемелерімізге СК фармация арқылы бізге маскалар түседі мемлекеттік медициналық ұйымдарға. Ал енді жеке аптекаларға жаңағы өндіріс жасап отқан маска жасайтындармен сөйлессек, олар айтады, біз қазіргі бүгінгі күнде сол жекелерге беруге жаңағы бір қалдетін жаңағыдай бір кейбір пайызын соларға береміз. Өткен халықтың арасында мына сұрақтар көбейіп тұр, соған қарастырып жатырмыз. Енді жақын арада емін сонына жеке аптекеге береміз деп жатыр. Бір пайызын соларға береді, сосын бір жарты пайыздарын ба білмеймін, олар да мекемелер шешеді. Келісім бойынша. Медицин бойынша деді. Сондықтан ол шешімі, сол шешілу, ол мәселенің шешімі осы жақын арада дұрыстала бастайды. Азда болсын, өзінің қай жерде адамдардың санына қарай, аптекалардың жиілігіне қарай солай шешіледі деп, сол ол жағында жұмыс атқарылып жатыр. Жақсы. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Амансыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Мен қалдарыңыз қалай? Мен театрдың сауалынан звондап тұрмын, Еңбекші Қазақ. Больницаға барсақ, больницаға келмеңдер деп жатыр. Маска деген вообще жоқ. Ауылдан шығудан қалдық. Жақсы, рахмет. Сұрағыңыз түсінікті. Енді мына больницаларға баруды азайту керек деп, біз сөйтіп жаңағы медицина қызметкерлеріне айттық. Неге десеңіз, ана ауырған адамдарды біз қабылдаймыз да больницаға жатқызсақ, оның артынан бұрынғыдағыдай ағайын туғандары бәрі көбісі келуге тырысады, оларға тыйым салынып жатыр, өйткені карантин, ол жаңағы жұқпау үшін. Адам науқас жатқызылғаннан кейін, ол кісіде телефон да бар, дәрігер де бар, оларға бәрін айтылып жатырмыз. Егер керек адам, жаңағы бір адам келуіне, жаңағы бір заттарына кіріп, қалғанын бәрі өзімізде қамтамасыз етеміз. Тамағы да бар, дәрі-дәрмегі де бар. Енді ол адамның қал жағдайын бүгінгі күнде онлайн режимде дейміз, мысалға телефон бар, видео звоноктар бар, сөйтіп хабарласын, тыйым салынсын. Бұның бәрі шараларының барлығы жаңағы біздің қауіпсіздігіміз, адам халықтың қауіпсіздігі. Өйткені бір адамның артынан ол жерде 20-30-50 адам больницада жиналса, ішінен біреуі ауырып қалса, оған 50 адамның бәрін жабуға тура келеді. Оны қайсысын ауырып, қайсысын ауырып, сондықтан ол қауіпсіздік шара. Қазір ауыра қалғандар сонда қайда барады енді? Ауыра қалған жағдай деген ол жөтелмей ақ қойсын, ыстығы көтерілмей ақ қойсын, басқа да аурулар бар ғой. Бізде түсіндіру шаралары күнделікті барлық неден жаңағы средства массовой информациядан айтылып жатыр. Егер ауырып қалған жағдайда немесе бір жер мазаласа, жаңағы телефон больницасының жаңағы 103 бар. Ол жерде барлығы колл-центрге қосылған. Адам айтады, менің мысалға дене қызуым көтеріліп тұр, жөтелім бар, қандай шағымы бар. Сосын егер өзі мына сыртқы елден келген болса, немесе сол сырт елден келген адамдармен қатынас болған болса, телефонмен хабарласа, бірден біздің жаңағы қызметтер оған міндетті түрде шара қолдана бастайды. Ол жаңағы ауырып қалған жағдайда. Жедел жәрдемнің көмегіне жүгіну керек қой бірінші. Міндетті түрде. Ал енді жаңағы іш ауырғандар, тіс ауырғандар ше? Оларда 103-ке звондап жатыр. Жаңағы адамдардың ауырғанына қарай скорыйдың жаңағы бірінші, екінші, үшінші категориядан қалай қызмет жасады, солай қызмет жасап жатыр. Халыққа біздің қызмет жасап жатқан жұмысымыз тоқтатылмайды. Қалай бұрынғыда да, енді өздеріңіз көріп отырсыздар, халыққа толығынан жаңағы зардап шекпес үшін даже біздің медицина қызметкерлер жаңағы больницада уже қалып күн үстіне жұмыс істеуге
біз жаңда сонда шешім қабылдап жатырмыз. Рахмет, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен. Алло, әке, мен мынау коронавирус вирус деген мынау вирус былай былай деп айтып жатыр. Бұл бұрыннан бар ауру дейді. Бұл тұмаудан мұның күші әлсіз, бұрынмен бұрында адамдар бұрында ауырған, одан ешқандай адамның өлуі мүмкін емес дегендер айтып жатыр. Осы қаншалықты рас? Жақсы, рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді бұған жауап берейін. Бұл коронавирус ауруы бұрыннан бері бар екені рас. Бірақ бұның штамдары жылдан жылға неше түрлісі. Мынау осы жолғысы COVID-19 деген. Бұның жаңағы адам ауырған кезде өте ауыр халде өтіп, жаңағы адам өліміне келтіретін жағдайларын өздеріңіз де білесіздер. Енді мына біздің Европа елдерін қарасаңыздар, Италия, Испания ең бір басында немұрайлы қарады. Ой, ол деген жаңа тымаудан да әлсіз деп. Бүгін күнде өткенде бір сутқының өзінде жаңа Италияның өзі 368 адам қайтыс болды. Содан әр адам өзі шешімді өзі қабылдау керек. Жаңағы айтады ғой, сақтансаң сақтанасың деп. Егер ой деп немұрайлы қарап ертең өкінбейтін болайық, сондықтан мына карантинге Алматы қаласы жауып отқанда сол себепті. Бұл негізінен біздің өзіміздің халықты түгелдей алып қалу үшін аман есен жасалып отқан шара. Сондықтан мына неге бұл ауруға әр ненің айтқан сөздеріне ермей, негізгі мына мемлекеттік бағдарламаларға қарап мамандар күнделікті жаңа қалай не істеу керек, қайда звон, телефон соғу керек, соның бәрін соны мұқият қараңыз. А басқа жаңағы жеке блогерлер анау жалған ақпаратқа оған құлақ аспауға шақырам. Рахмет. Өйткені жалған жолға түсіп кетсе ертең өкініп қаласыздар. Бауыржан мырза, тұшымды жауабыңыз үшін рахмет. Қауырт уақытта азғантай уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. Бірінші Алланың, одан кейінгі ақ халатты абзал жандардың қолында тұрғаннан кейін сіздерге сарқылмас күш жігер тілейміз. Рахмет. Қадірлі ағайын, кешкі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.